Қайырлы күн, достар! Бүгін мен сіздерге Пиндуодуо сайтынан бір заттың әртүрлі түсінен тапсырыс беруді көрсететін боламын. Ұнатқан затымыздың, товардың ішіне кіреміз және мұнда избранный тұрады, сердечко болып избранный тұрады, соны басамыз. Одан шығып, өзіміздің жеке кабинетке кірген кезде мұнда избранный тұратын папка бар, соның үстін басамыз. Біздің жаңа таңдаған затымыз осында тұр. Осының әртүрлі расцветкасына, әртүрлі размерлеріне тапсырыс беру үшін мұнда тұрған иероглифті басамыз. Ең бірінші мен ағын таңдаймын және одан 39 размер деймін да, міне, қызылды басамын. Тағы да басқа расцветкасын таңдайтын кезде мұнда тұрған плюсикті тағы да басамын. Өзіме керек, тағы да ұнайтын түсін таңдап, мында размерін басамын. Өзіңізге ұнайтын размерді, түсті осыдан таңдайсыз. Егер дәл осы түстен, 42-ден сізге екеу керек болса, мұнда тұрған плюсикті басып, бір, екі деп санын көбейте аласыз. Тағы да қызылды басып енгіземін. Оплата жасалған кезде барлығына бірдей жасалады.